Жеңілмейтін махаббат. Салтанат Найхан. Гүлжан. Ес білгелі елден ерек мінезбен, теориясы жоқ көзқараспен, өзгеге оғаш іс-әрекетпен айналасына жарым атанып жалғыз өскен Жойқынның болмысы студенттік шағында шытырман шырмауыққа айналды. Өте сезімтал жел мінезді, өліп ғашықта болды. Жеңілтек деп сырт көз майлай бостаған кезде де өтті. Өртеніп жатқан жанының, жазықсыз тәнінің жаратқан, тартқан жаулығы сияқты сыртқы перде болатын. Оның терең сезімін ешкім көтере алмақ емес, ешкім. Бағалайды, таң қалады, ұнатады, ғашық болады, үнемі қасында болуға ұмтылады. Бірақ бәрі қорқады. Қорқынышы жеңеді. Жойқынның жай атынан ешкім кірмес қара қанатты қосынан қорқады. Шығармашылық шабыт деген діңкестің тулағын илеп жүргенін жүрегі сезеді. Өмірдің өзі өзгеше көрінеді. Күндіз ұйықтап, түнде жортады. Сан сайқалмен, тіпті шынайы шайтанмен тілдеседі. Аң болып тау кезіп, құс болып қалықтап, жел болып желпіндеп, су сияқты сыңғырлап, үшінші өмірмен сырласады. Өмірі кітап жазушылардың бірін мойындап, мадақтап көрмепті. Көңілі толмайды, бәрі басқаша болу керек деп есептейді. Қалай болуы әзірше өзіне де құпия. Пенде қашанда сұлулыққа құмар. Әлемде неше түрлі сұлу жаратылыс көп. Сол сұлуларды көрер көздің деңгейі сан салалы. Жойқынға жаратылыс атаулы ақтарыла, анығы өзге көзден тереңірек бойлай шомылады. Сұлулықтардың ішіндегі ең биігі де күйігі де тірі жаратылыс. Әйел, қыз, ару, әр сұлулықтың сиқыры біз кешіп жүрген өмірде жоқ. Ару көрсе ел сияқты нәпсінің жетегімен арам пиғылдың етегінен түріп қарау жойқында аздау. Осы аздаудың өзі үлкен жетістік. Өзгеше өлшеммен, өзгеше ішкі көзбен терең күй кешеді. Көрген кереметтен көңілде буы кеткенше қаламына жармасып шығарма жазады. Солай. Сабақтан салбырап, ұнжырғасы төмен түскен Жойқын дәлізде келе жатып жалт қараған сұлу ажарға іркіліп қарады да, бір-екі басып кілт тоқтады. Терең сырмен жылы күлді де, әлгі аруға толық денесімен бұрылып, басын шайқап, шашын сипалады. Ретке келтіріп жатқаны. 1 жыл болыпты, бақандай, бір оқу жылы артта. Ол қазір 4-ші курста. Өзгеріп кетіпті-ау. Менің өмірімде көрген арулардың ішіндегі ең сұлу қыз. Өн бойы ұлы мүсін. Құдай, сұлулық. Қыз сырт қараған бойы қолындағы қалың қағазын реттеп жатыр. Батыл басып жақын келе тағы кілт тоқтады. 1 жыл бұрын бір тіл қатып даусын естіп сөзге келмеппін. Көздеріміз сөйлескен. Басымызды қимылдатып әрең амандасатынбыз. Менің сүйетінімді, жоқ жақсы көретінімді, әлде ұнататынымды біледі. Иә, біледі. Көзі айтқан. Мені көргенде тіпті паңданып кететін. Сол шында. Енді кеп бұрын басымыз қосылып, сырласқан жақынымдай қуана күйлеп, бас алып амандасып сөзге тартқаным қалай болар екен? Әуелге паңдығы ұстап өзінен өзі тілін жұтып қойсашы, намысым тапталып қор болып кетпейін. Ойланған Жойқын қатқан қалыбы біраз тұрды. Қыз сырт айналуға таянды. Иығынан сусып кеткен сумкасын сілке асынып, қатаң күйге келгенде кең басып, қыздың тура арқасына келгенде сәлем деген сөзі биік шықты. Тосынан сап еткен жігітке қою шашының кейін керпе жалт қарады. Бота көзі сондай тұнық, дөп-дөңгелек. Қарашығының айнала ағыда бір тал қылқан тамыры жоқ әппақ. Сәлем деп қызда сасқалақтап не істерін білмегенде Жойқынның ұсынған қолын алысымен бетін беріп бет сүйіске ұмсына берді. Әдет. Бұндай жылы
Қауышуды күтпеген жігіт қызды ұстаған қолмен жақын тарта еңкейіп бетінен сүйді. Бетінен емес, шашынан сүйді, шашынан. Жұмсақ шашы қарбалас қозғалыстан бетін жауып қалған болатын. Қайта қайтқанда жігіттің ерніне 5-6 шашы қысырылып көтеріле берді. Өн бойын сезбей тұрған жігітті қойып қызды аңдамады. Екеуі де көптен көрмеген адамдарша тарқатылып арғы бергінің бәрін айтып қалып сұрасты. Жігіт те қызда көңілді күле сөйлейді. Сені көремді ойламап ем, жатақханадан ауысып кетіпсің, тұрмысқа шығып кеткен шығарсың деп жүрсем, деп таңдана сөйлеп, сендей сұлуды кім жай қойсын, байлар, деген жасырын ойын тежей тоқтады. Жоқ, қайдам, әлі тұрмысқа шықпаймын. Арманым алда, карьерамда қалағам жоқ дегендей, екпінмен кілт мүдіріп жалғызбын деп шашын саусағымен тарақтады. Жойқын сырттай күлсе де қыз астарында үлкен өмірдің қылтаны жатқанын бағамдады. Қызық әлемді сұлулық құтқарады деп жатады. Сол сұлулар неге өздерін құтқара алмай қалады екен? Бір жылдық өткен кеткенді айтып сыртқа беттеді. Сені жолықтырғаныма қатты қуандым. Жігіт сөзін, мен де сені көріп мол қуаныш сыйлағаныма ризамын деп күле риясыз айтты. Қыз дауысы естір құлаққа аса мәртебелі. Орыс бөлімінің шет тілдер кафедрасының студенті болатын. Тап-таза, әрбір әріпті нақты дыбыстағанда әуезді ритм алып әдемі естіледі. Құлақ естіп елтсе сөз суреттеп жеткізе алмайды. Жойқын таңданысын жасыра алмай бір жағынан әңгіме желісі ұзарсын деп. Қазақша тамаша сөйлейді екенсің. Бір рет сөйлеспесек білмейсің әрине деп ары бере өткен өзге жігіттердің назарына кекетіп қарайды. Жігіт желең бәрі қасындағы аруға көз төңкереді тіпті. Өтіп кеткен соңда мойын бұрып сарсаң болып қаншасы кетті. Жігіт сұрағына жауап беріп, жауап алып, бума қағазын кеудесіне құшақтап келе жатқан қыз еті үйреніп қалған қалыпты өмір. Өз жолынан басқаға мән бермейді. Бастапқыда жойқын бұл көз қарастарға мақтана кеудесін кергендей кербезденіп еді, кейін келе ашулана бастады. Бұндай сұлулыққа ешкім шынайы ғашық болмас. Болса да кім өзін құрбандыққа шалғысы келеді? Әңгіме үзіліп үнсіз жүріп қалғанын қасындағы сұлу тіл қатқанда байқады. Жойқын, білесің бе? Кешке ойлап отырсам, мүлдем жалғыз қалыппын. Сүйретіліп қасымнан шықпайтын жігіттердің бірі қазір мені есіне алмайды екен. Ешкім звондап халімді де сұрамайды. Сүйем деп миымды аштырушы еді, бәрі өтірік. Жылды күлді де бүгін сен пайда болдың деп сен де маған ғашық болып қалмашы дегендей тұспалмен жігіттің бетіне қарады. Жойқынның ойын төбесінен басты. Арасында жолығып пікірлесіп достық пейіл болса жеткілікті. Одан артығын жігіт те қаламайды. Жүрістерін баяулатып жігіт қызының қолынан ұстады. Алдын ала қорған қалаған жігіт қыздың жұп-жұмсақ алақанын бейне қан жылы су өліп алғандай абайлап саусақтарымен сипалады. Түрі сыр бермейді, іші алай-дүлей майдан. Қызға басынан тіке сөйлеп келе жатқан. Жолдың жиегіне бір ауыр дүние айтуға икемделген сыңаймен қызды шетке шығарып тоқтатты. Өткен жылы сыртынан қарап жақындауға батылым бармайтын. Білем, деп қыз сөзін қиып жіберді. Іле өтіп бара жатқан бір жігіт келіп, брат, сіріңкең бар ма деп еміне қалғаны. Қызға екі көзі қадалып өліп барады. Жойқын ашуланып кетті. Жоқ, темекі шекпеймін жігітім, деп даусын тез көтеріп еді, анауың басын изеп, жалтақ-жалтақ қарап кетіп бара жатты. Мәссаған, сенің жігітің болсам, анық жынданады екем, деп ойладым. Қайта айналып қыздың екі иығын қапсыра ұстап, білесің бе? Мен сені жақсы көрем, деген сөзі шынайы әсерлі естілді. Қыз жойқын деп ұяла күліп жігіттің кеудесіне қолының жеңіл салмағымен салып қалып реңі қызара ыңғайсыздана күлді. Қабаған көздердің қара сәулесіне қалқан көтеріп осындай сұлулық пен ішкі болмысын сақтау нағыз ерлік. Жойқын қыздың соншалықты тазалығына таң қалды. Күніне қанша жігіт осы сөз айтады. Ұры көзімен ниетін білдіреді. Сүйем, күйем, баймын,
Атақтымын дегендердің саны жоқ. Бірінің қармағын қаппау осы заманның ең сабырлы әрекеті болса керек. Жойқын көзімен күліп іштей басын иді. Сен қалай жақсы көресің? Ұнатқаның рас болар деп қарсы қайырды. Ұнату мен жақсы көрудің көп айырмашылығы жоқ сияқты. Тек мен осы уақытқа дейін айта алмай келген сөзімді айттым. Батылдығым бір жылдан соң жеткенді. Сенің сүйген қызың бар ғой, білем, солай емес пе? Сұрақ сөзбен қоса сұраулы көзін қадады. Жойқын бұған еш сасып ұяла қоймады. Оның ойы қыз ойлағандай емес болатын. Қыздың ажарын бір сүзіп өтіп тез сөйлей жөнелді. Иә, сүйетін қызым бар. Сенің оны білетініңде аян. Менің бар қалауым саған өз таңданысымды айту, яғни ұнататынымда. Осы жасыма дейін көрген ең сұлу қыз сен болдың, ең сұлу. Бір көрген екі көргеннің бәрі сені ұнатады. Сені жақсы көрмей көңілі көр азғандардың ғана қолынан келер. Соқыр болу керек шығар. Қыз жанарын төмен салып мақтау емес даттау айтқандай қайғылы реңге түсті. Менің бар қалауым сенімен дос ретінде араласу. Сен басқа, мен басқа. Саған сүйем деп айтсам өлген күнім болмақ. Басқаны сүйем, сені емес, ол рас. Сенің сұлулығың маған шабыт сезім сыйлайды. Өмірге қарсы қанаттанам. Сәлде болсын сырласың, досың болғым келеді. Жойқын тез сөйлеп тоқтады. Соңғы сөздері айтылғанда қыз шырайлы күлкіге көміліп, бар қуанышы бетінен шапшып тұрған. Иә, досың болам, доспыз. Сен сияқты бәрін өзі түсінетін жігітпен дос болуды өзіме мақтаныш етемін. Ары қарай қияшылы өнерпаз жігіт естімеді. Ойға кетіп үлгерген. Сұлулық қасірет, сұлулық трагедия, ауыр өмір. Құдайдың саған берген сынағы-ау. Сынбағайсың. Сен жалындаған жалынсың. Қасыңа аз аялдаған өртеніп өлер. Таудың кербез тау ешкісінің өз мүйізі өзіне қайырыла қадалып өлетіндей өмірің қиын. Қанша досың болды екен сенің. Жойқын солай ғой деп иығынан қағып бейне ұйықтан оятып алғандай аударыла қараған қызды тағы қолынан қысып. Доспыз, жолыққанша, деп бетінен батыл сүйіп кетуге ыңғайланды. Қыз дос тапқанына қуанғандай жігітті құшағына қысып, ақ торғын қолымен арқасынан сипалады. Жігіт те қыздың шынайы көңілінен терең жылылық, махаббат күшін сезінді. Ол да қызды екі қолымен қапсыра құшақтады. Осылай жылы қоштасып қыздың телефон нөмірін алды. Қыз да алғаш өз нөмірін өзгеге сенімді бергендей еді. Енді екіге айырылып жүре беріп гүл ғұмыр Гүлжан қыз. Жойқын, батылдығың жетіп айтқан әңгімеңе рахмет деп қолын бұлғады. Жойқын жылы күліп ішінен Гүлжан сыбырлады. Сұлулар ғана жігіттен шын батылдық күтеді.